Әмір әлім тәуелсіздікті қорғар. Тәуелсіздік бұл менің бостандығым. 16 желтоқсан тосқан күнім. Ұрпақ көрсін еркіндік деп күрескен алты алаштың баласы қосқан үнін. Тәуелсіздік бұл менің қазақтығым. Келді кеше аңсаған азаттығым. Желтоқсанның ызғарлы аязында барлық қазақ өткізді азап күнін. Тәуелсіздік бұл менің қуанышым. Елім жеткен бүгінгі жұбанышым. Қазақ елін қансыратып талап кетті, бодандықты қаламайтын ұран үшін. Тәуелсіздік бұл менің әділдігім. Қазақ жұрты осыған кәміл бүгін. Тәуелсізбін деп мәңгіге жырлар едім. Көмсе дағы қара жерге тәнімдігім. Тоңғандарын қалың қыста сезінбеген, қиналғаннан жүректері езілмеген. Отан үшін жан берісіп қан төгісу өмірдегі ең бақытты сезім деген. Тәуелсіздік биіктегі тұғырым, есте сақтап қаламын тәуелсіздік ұғымын. Абыройы асқақтаған азат елім Қазақстан, отанымның ұлымын. Тәуелсіздік бұл менің аманатым. Елім тәуелсіз ел Қазақстан саналатын. Тарихының тамырынан бастау алып, тәуелсіз бол, мәңгілікке бара алатын. Өткен ғасыр сұрапыл заманында қадір тұтпай құрбандарды қаламын ба? Отан үшін қасық қанын төккен жас